Тауарымды қайтарыңдар. Осылай деген алматылық кәсіпкер Әмірбек Шырбаев 4 жыл бұрын уақытша сақтау қоймасына қалдырған 30 контейнерін іздебелек. 2014 жылдан бері бұл іс созбаққа салынып, әлі күнге дейін шешілмей тұр. Әділдік іздеген Әмірбек Шырбаев баспасөз мәжілісін өткізіп, журналистермен заң органдарынан көмек сұрады. Оның айтуынша, түрлі тауар тиелген 30 контейнері уақытша сақтау қоймасынан қолды болған. Оны жалға алған серіктестік иесі сауда нүктелеріне жөнелтілетін тауардың орнын қоқыспен толтырып қойған. Қытайдан Алматыға тауар тасып, нәпақасын тауып жүрген кәсіпкердің қолында сот шешімі де бар. Оған сәйкес құны 3 миллион доллар болатын тауардың 1 миллион доллары тәркіленіп, мемлекет қазынасына түсуі тиіс. Себебі кедендік рәсімдеу кезінде заң бұзылған. Алайда осы күнге дейін сот шешімі орындалмай тұр, өйткені қоймадағы тауар иесіне қайтпаған. Ең қызығы, уақытша тауар сақтаумен айналысатын серіктестік бүгінде жұмысын тоқтатқан. Осылайша 3 миллион доллар тұратын дүниенің сайда саны құмда ізі жоқ. 30% товарды конфискация деп реше езін шығарады, оның доход государства дейді. 70%-ін бізге қайтарады. Сол нарушение үшін маған штраф, 1 700 000 теңге штраф бөледі. 1 700 000 теңге штрафты төледім түгел. Товардың бағасы 3 миллион доллар. Үкіметке баратын 1 000 000 доллар. А оны кім жауап беру керек еді? Үкіметке баратын ақша бармай қалды. Бізге қайтарылатын товар тоже жоқ.